Павлодар облысында 200-ге жуық медицина маманы тапшы. Салдарынан соңғы 3 жылда диспансерлік есепке алынған сырқаттар саны 6,5%-ға өскен. Әсіресе жүрек, қан тамыры, қан диабеті және қатерлі ісік ауруы дендеп барады. Ал ең қиыны аймақта балалар ревматологы және ересектерді қарайтын аллерголог жоқ. Науқастар республикалық диагностикалық орталыққа баруға мәжбүр. Потребность во врачебных кадрах составляет 144. Бүгінгі күні 144 дәрігер қажет. Олардың 37 стационарларға 107 маман емханаларда жұмыс істеу керек. Медицина қызметкерлері Шалғай ауылдарда ғана емес, 59 дәрігер Павлодар, Ақсу және Екібастұз қалаларында, ал 53 дәрігер аудандарға қажет болып отыр. Дәрігер ғана емес, өңірдің кейбір елді мекендерінде медициналық нысандар жоқ. Мәселен, Павлодардың дәл іргесіндегі шағын қала Ақсуға қарасты 9 ауылда фельдшерлік, акушерлік пункттер жабылып қалған. Мәселен, түбегейлі шешу үшін алдағы 3 жылда облыста 46 медициналық мекеме салынады.